Ломбардпен жылжымайтын мүлікті алып сатушы делдалдарға қаржылық мониторинг жүргізіледі. Сонымен қатар лизинг қызметімен айналысатын тұлғалар, бағалы металл немесе қымбат тастармен түрлі операциялар жүргізіп отырғандар және төлемдерді қабылдайтын операторларда қаржылық қадағалауға алынады. Бұл мәселелер бүгін мәжілісінің комитет отырысында қызу талқыланды. Депутаттар арнайы құрылған жұмыс тобында қылмыстық жолмен алған кірістерді заңдастыруға және терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл мәселелері туралы заң жобасын қарастырды. Қаржы министрінің орынбасары Ардақ Теңгебаевтың айтуынша, қолданыстағы қаржылық мониторинг жүргізудің стандарттық әдісі кәсіпкерлер мен жеке тұлғалар үшін тиімсіз. Бұл олқылықты жою үшін заңға халықаралық тәжірибеге сүйене отырып өзгерістер енгізілмек. Мәселен, қазір жеке тұлғаның сатып алған мүлкі 150 миллион теңгеден асқан жағдайда оған қаржылық мониторинг жүргізіледі. Ал жаңа заңда бұл межені 200 миллион теңгеге дейін көтеру ұсынылып отыр. Осы заң жобасы қабылданатын болса, онда жаңағы қазір біз стандартный мониторингті қояды, сонда стандартный мониторингті тұрып, негізі сол стандартный мониторингтен шыққымыз келеді. Өйткені стандартный мониторингтен шықпай қалсақ, жаңағы көп-көп қиыншылықтар туындауы мүмкін Қазақстан үшін. Сыртқа шығып, мысалға жүрген адамдардың, олардың да жаңағы банктік есептік шотпен есеп айырысу бойынша да қиындықтар туындауы мүмкін. Сондықтан осы жұмыс шаралары, осы заң жобасы сол үшін қабылданады.